Алтын Емел мемлекеттік ұлттық табиғи паркіндегі прежевал жылқысы жойылып кетуі мүмкін. 2003 жылдан бері Германиядан әкелінген 10 бас жылқының қазір 5-еуі ғана қалды. Оның 2-еуі қартайған, ал байталдарға қосар таза қанды айғыр жоқ. Осы себепті жабайы жануардың өсімі болмай тұр. Қызыл кітапқа енген жылқыларды сақтау үшін парк қызметкерлері биелерді қорада ұстап отыр. Бақтыгерей Әлсейітовтің жұмыс күні жылқыға жемшөп беруден басталады. Бұл биелердің қорада тұрғанына 5 жылдан асты. Соған қарамастан әлі күнге дейін адамнан үркіп асау мінез көрсетеді. Сондықтан қоршаудың ішіне мемлекеттік инспектордың өзі ғана кіріп шығады. Көк шөбін, капустасын, сәбізін, алмасын дегендей жемін беріп, шөбін беріп, астын тазалап, мәпелеп ұстап отырмыз енді. Қайғыры болмағаннан кейін бұлар алды-алдына кетеді болсын да бағуға тура келеді енді. Өйткені қызыл кітаптағы дүние болғаннан кейін жоғалып баратқан аң болғаннан кейін бұны сөйту керек болып тұр. Прежевал жылқысын жерсіндіру үшін 2003 және 2005 жылы Алтын Емел паркіне биелермен 2 айғыр әкелінген. Соның біреуі 6 жыл бұрын мертігіп, парк қызметкерлері 2 үйірді біріктірген. Содан бері үйірден қуылған байталдарды қайыратын айғыр болмай тұр. Ит құсқа жем болмасын деп аналық басын қорада бағу туралы шешім қабылданған. Енді көбейту жолдары қарастырылып жатыр. Осы апрельдің 20-сында Чехословакиядан зоопарктан кісілер келді. Солар енді меморандумға біз министрлікпен оны қол қойып отырды. Келесі жылдан бастап бір ол бірінші завоздан бір 10 бастай ана прижевальская жылқыларды алып келеді. Меморандум бойынша бұлар бізге 60 бас жана прижевальская жылқысын алып беру керек. Парк аумағында 20 жасар 2 бас прижевал жылқысы емін-еркін жайылымда жүр. Жоспар жүзеге асып шетелден жұмыртұяқтылар жеткізілсе ғана жабайы жануарларды сақтап көбейту мүмкіндігі болады. Шыңғыс Қалиден, Қуаныш Түргенбаев, Хабар 24, Жетісу облысынан.